Достарыммен жолығып кештетіп қайтып келе жаттым. Тыныштықта жалғыз серуендегім келді. Сондықтан такси шақырмай жаяу жүрдім. Көшеде адамдар жоқ еді. Саябақтың қасынан өтіп бара жатып, жолдың арғы бетінде доппе ойнап тұрған бір баланы байқадым. Бұл мені біршама алаңдатты. Түн ортасында шамамен 7-8 жасар бала жолда доп ойнап жүр. Оның үстіне жалғыз болды. Менде ең қорқынышты видеолар тіркеліп көріп кет. Мен оған алыстан қарап тұр едім, ол мені кенеттен байқап қалды. Мен оның қасына барып ата-анасының қайда екенін сұрадым. Ол маған жай ғана қарап тұрып, ештеңе деп жауап қайтармады. Мен әрі қарай полиция айналыссын деп оларды шақыруға бел будым. Мен 112 номеріне қоңырау шалып көріп едім, бірақ хабарласу мүмкін болмады. Содан кейін ол бала қалтасынан бір парақ қағазды шығарды. Қағазда адамның аты мен номері тұрды. Артур баланың есімі, ал жазулы тұрған анасының номері екенін түсіндім. Мен қоңырау шалдым. Дыбыстық сигналдар естілді. Ар жағынан ол телефонды алды. Мен бірдеңе айтқым келген кезде телефондағы жылап тұрған әйелдің дауысын естідім. Ол қайтадан қоңырау шалмауымды және қатыгездікпен ойнамауды өтінді. Және ол полицияға хабарлайтынын айтты. Қорқып кетіп трубканы қойып едім. Жанымда тұрған бала жоқ. Мен оның атын атап айқайладым, бірақ ол мені мазақ қылып қашып кеткен болуы керек. Содан кейін мен үйге қайттым. Үйде компьютерде отырғанда мен осы баланың атын және сол көшенің атын жазып интернеттен іздеп қарап едім. Мені қатты қорқытты. Артурды бір ай бұрын көлік қағып кеткен екен. Оның анасын түнде зиянды әзілкештер сенің балаң сол көшеде ойнап жүр деп қоңырау шалады екен. Жолдың бойында сол баланың рухын кездестіріп, зиянкес әзілкештердің бірі мен болған сияқтымын.